Анау не істеп жатсың, күнде хабарласу керек. Мен осы инкрузис бастаған кезде Паша білесің ғой, әрбір лидермен 4 сағат сайын хабарласып тұрамын. Өзімнің прямой линиям бар ғой, 4 сағат сайын әрқайсысына звондап, Паша маған звондап тұр, қаяқтасың? Міне Руслан бар, бәріміз обед ішеміз. Енді қазір сен звондайсың, өйткені қазір маған керек емессің осы. Қазір маған ол керек емес қой осы. Екі әрдеміз. Иә, мына жақта маған керек емес бұл. Сол үшін басында иә бірге обед ішеміз. Күн батырып үйге қайтатынбыз ғой Пашамен ше. Неге ол? Ол жерде бір тындырып жатқан ешнәрсе жоқ, бірақ отырамыз да идея пайда болады. Одан кейін ол не? Бұл өзі негізі сетевой компания, мынандай клубымыз ше. Иман сияқты екен ғой. Ане. Байқайсыздар ма, сіз, например, осы бір-екі апта бұрын кетіп қалдыңыз, иә? Бүйтіп жүріп кетсеңіз, по-любому әлсірейсіз. Кішкене ойыңыз бөлінеді, иә? Анау тойдың ортасына кіріп келесің, одан кейін қайтадан ән жазсам ба, что-то творчество жақсы сияқты болып кетеді, сондай болып кетеді да. Қайтадан кешімде түсіп кетті. Вот, көрдіңіз ба? Ендігі бәріміз өсіп отқан кезде осы компания жайлы, инкруиз компаниясы жайлы әңгіме болып, әрқайсымыз өзіміздің жетістігімізді айтып, баратқан круиздарымыз бәрі айтқан кезде қайтадан иманымыз күшейеді да. Сол үшін орта өте важно да. Әрине, ол энергия ғой, энергия. Энергия. Сен былай ғой. Қазір менің энергияма той бағым ғой. Мысалға, әр түрлі орталарда әртүрлі идеямен жүрген адам. Мысалға, мен кішкене әңгімені әрден бастағым келіп отыр. Ане. Адам еркін көзілікші. ыдыс-аяқ сататын адамдар. Аяқ киім сататын адамдар. Мысалға, ыдыс-аяқ сататын адамда не көп? Ыдыс-аяқ көп. Аяқ киім сататын адамда не көп? Аяқ киім көп. Нұртас қалам дәптер сатады. Иә, Нұртасты мысалға қалам дәптер көп деген сияқты. Бірақ оқымайды. Мысалға бізде саяхат көп. Ал енді сұрақты, сізге қалам дәптер сатқан дұрыс па, әлде саяхат сатып әлемді аралаған дұрыс па? Қайсысы сізге тиімді? Әрине саяхатта есі дұрыс адам саяхат таңдайды. Ал өмірдің бір қызығы ол саяхат. Мысалға мына iPhone, соңғы iPhone-да, оның қызығы 10 күн болды. 14-тен ешқандай айырмашылығы жоқ. Особо, да. да. 14-тен кейін, бір аптадан кейін сол 14 сияқты болып қалды. Бірақ 2021 жылы мен алғашқы барған круизімде аузынан суын құрып таңға дейін айтамын. Қалай біз кезекте тұрды, қалай оның қандай тамақтары қандай, иә? Креветкалар жеп. Ойбай, масқара, мысалы, бір шелек креветке жоқ, құсқаны ермек. Осындай әңгімелер көп те, оның бәрі сен білесің ба? No, деп бүйтетін ба? Борщ. Мысалға, оның бәрі, мысалға, былай да, сен білесің ба деп еске түсіретін нәрселер көп та бізде. Сен 2 жыл бұрын ыдыс-аяқ сататын адам, или аяқ киім сататын. 2 жыл бұрын одан аяқ киім алдым. Білесің бе, мен сен қолыңа туфли алып едім ғой, солың десең, оған 1000 адам келіп жатыр ғой, күніге. Ұмытып қалады. Иә, ұмытып қалады. Ал бізде әр саяхат, оның өзі кәдімгі сіздің миғыртысыңызда жазылып қалады ғой. Мен әр саяхаттың датасын білемін, кіммен барғанымды білемін, қандай кемемен барғанымды білемін. Ал эмоция, ол адамның өмірін ұзартады. Соңғы бізде 21 мың бағыт бар ғой. Иә, 21 мың бағыт. Әр адам өзі таңдайды. Сен дейтін Аляскаға барасың ба, сен Европаны аралайсың ба. Мен мысалға 7 круизге барып келдім. Мысалға бізге Париж ғана бару Талғарға барып келген сияқты. Дубайға барып келу Талғарға барып келген сияқты. Ол мақтаныш емес, ол расымен де солай. Қазақстанда отырып негатив айтатындар көп қой. Қазақстан андай, Қазақстан мынандай. Сол адамдарға айтқымыз келеді да, сыртқа шығып келіңдер, көзімен көріп келіңдер. Жаңа саяхаттың кереметтігі сол ғой. Басқа дүниені көресің, басқа ел, басқа тамақ жейсің да. Ал енді қараңыздар, мына жерде ақшасы көп адамдар бар, Құдайға шүкір, елде. Бизнесмен адамдар бар, бай адамдар бар да, бірақ солар шықпайды. Қазақтан мысалға енді жалпы қазаққа тіл тигізбеймін әрине, бірақ көбіне сұрасаң, сен шетелде болдың ба, сен қайда болдың? Дубайда болдым дейді. Мен Стамбулда болдым, Таиландта болдым, сәл ақшасы көптер Мальдивте болдым дейді. Сен Лас-Петосда болдың ба десең, Чивитавекияда болдың ба, сен әңгіме үшін тоқтайды. Пальма де Майорка. Майорка. Ибица. Рио де Жанейро. Шынар әңгіме сол жерден тоқтайды. Иә, әңгіме тоқтайды. Ал клуб біздің инкрузис, бұл мүмкіндік. Бұны біздер ешкімге біреуді тіркеп алу емес мақсат.
сен тіркеш, ертең сен рахмет айтасың. Бұл мысалға сен қазір мен сізге айтатын болсам Европаға кетіп миллион теңге беріңіз, ертең ұшамыз десем, 2-1 миллион теңге тауып бере алмайды ғой. Иә, бірден тауып бере Бірден тауып бере алмайды ғой. Ал компания айтады, сен жайлап жина, 25% жеңілдікпен барасың дейді. Сен салып тұра бер, ертең сен мүлдем ақысыз барасың. Енді ол елдерге ол түсініксіз болуы мүмкін, бірақ кейін түсініп алады. Өз әрекетіңе байланысты ғой енді өзінің. Әйтеуір мен айтамын да, мен анау адамдарға біреулерге айта алмаймын дейді. Мен айтамын, сенің көретін жамандығың сен көзге барып қайтасың дейді. Сен көретін жамандығың сол тырнақшаның ішінде. Иә. Сен бізге тіркелсең, сен амал жоқ барасың. Сен 99% сен барасың. Амандық болса. Сол кезде айтасың. Көзім жанып тұр. Негізі өте дұрыс айтып отыр. Саяхатқа шыққан сайын Алламен байланысың нығаяды дейді да негізі. Неге? Өйткені сен әртүрлі ғажайып нәрселерді көрген сайын сенің шүкіршілігің артады. Сенің кәдімгідей Аллаға мадақтама. Алла тағаланың жаратқаны ғой. Иә. Көресің. Сол ел көр, жер көр деген сол ғой. Сол теңіздерде бәрі айналып келіп, сол мысалы кейде таңғаласың, неге бәрі сапарды, саяхатты мысалы меңзейді. Мысалы атам қазақ айтады. Не дейді? Неге сапарға шық дейді ғой атам қазақ. Сөзі бар ғой, не дейтін еді? Сосын жаңа хадисте де бар, ризық несібе мен жалғастырайын сені жаңағы мына мысалы Тынық мұхитында осы 30-32 адам болып бардық қой біз. Тағы Астана мен Атыраудан 2 кісі қосылды. Сонда мысалы Тынық мұхитының қақ ортасында жаңағы күннің шығысы, күннің батысы ол енді көзбен көру керек қой. Біз ана елдерге түсіндіріп айтып жатқанда енді круизге бармай тұрып жаңа директор болып алдық қой бәріміз. Мысалы айтайын десек Пашаның видеосын көрсетем, Русланның видеосын көрсетем, Ермектің видеосын көрсетем да. Енді өзіңіз бардыңыз ба дейді. Мен айтам, сол жерде мен кішкене аузыма құм құйылады да бармағым. Ал бірінші саяхаттан кейін мысалы сөйлегенде де нақты қолмен ұстап көргеннен кейін шегелеп тұрып айтасың ғой. Иә, мына жерден мына жері былай болады деп. Жаңа енді жігіттеріне Руслан айтады ғой, жаңа үлкеніміз сіз әр жаққа Марат аға сіздің бір қадам жақынсыз деп қояды маған енді. Марат ағаға бәрін жасап бердік қой. Круиз еді, круизін апардық. Карточкасы еді, карточкасын әкеп бердік. Неге? Сол айтайын деген осы жерде енді өткен жолғы презентация қойып жатқанда көрсеттім ғой мен. Мына жаңа омырауым бәрі толған 2 килограмм медальдар болды ғой. Сол айтайын дегенім, мен өзім Жаңақорған тумасымын ғой Қызылордада. Сол бізде Жаңақорғанда жанға шипа, суы, дәру, ем бар ғой, балшық бар ғой. Сол балшыққа 60 жасқа келіп, мен бір тегін бір бармаппын да. Сонда көрдіңіз бе, мына құр темірді көтеріп жүрген ғой, оң жағын бүйтіп басып, кәсібім бұлай. Бәсе еғіңіз былай жүріп бастайды. Енді домбырадан ба десем ақысы. Сөйтсем, мен қазір мына 1 жыл адал еңбек етіп жатырмын. Осы Пашаның бірінші линиясымыз ғой бізде. Кезінде бірге бастадық. Содан пандемияда жаңағы бізде блок пост қойып келіп кіре алмадық қалаға. Кіре алмадық. Сендер қатарында жүретін адамым ғой менде. Сол Аллаға шүкір 2 айда маркет директор болып жатырмыз. Мықтысыз. Айтайын деген өз өмірінде 60-ға келгендегі өмірде өзгерісті айтайын да. Мына 2 килограмм медальдан мына кішкентай ғана 2 медалім бар ғой, инкурстан еңбегіммен бағалап берген. Шын айтам, осы бар ғой, шын айтам, мына жағы артық дейсіз ғой. Артық салмақты өміріме өзгеріс әкеп жатқан, ел жер көріп жатқаным, мысалы кішкене болсын, материалды мен болашақ ертең біз енді зейнеткерлеріміз ғой. Әдемі қартаятыма мен сенімдімін. Жап-жасыз ғой, қайдағы зейнеткер? Құда қаласа кеп қалдық қой. Бар ғой біз. Ешкімге алақан жаймайды мәселем мен. Мен өзімнің немере шөберелеріме де мысалы сұрағанда қомақы бұл көмегін көрсететін үлкен бір кәдімгі зейнеткерге болатыныма көзім жетіп отыр. Ол не осы инкурс? Мен шынымды айтамын осы. Әр презентация бастағанда айтамын. Амандасып болғаннан кейін менде деймін, әлемдегі ең жақсы жұмыс менде деп бастаймын ғой мен. Ол шынында рас қой. Келісесіңдер ғой. Келісесіз. Ол сол үшін енді біз жаңағы шүкіршілік айтамыз ғой. Асымызға тіркелген
жаңағы партнеріміз бар, клиенттеріміз бар, жиі кездесіп соларға мәнді жайды дұрыстап сауатты түрде түсіндіріп отырсақ, мен инкурс компаниясын болса жор, мен кәміл сенемін негізі. Ана сөзіңізді жалғап кетейінші, мен сіз енді ұмытып қалмай тұрғанда, сіз айтып отырсыз ба, әлемдегі ең күшті жұмыс деп. Енді мен өше кішкене ашып айтқым келеді. Шынымен де ең күшті жұмыс. Компания айтады бізге. Мысалы маған былай айтты, Руслан, сен егер де 50% жеңілдікпен саяхаттағың келсе дейді, сен 5 досыңды шақыр дейді. Енді осы жерде отырған әр адамның өзінің ортасы бар. 5 досы бар, туысқаны бар, кластасы бар, группаласы бар да. Сен 5 адам шығады. Сен 5 досыңа айтасың. Сен оны кіріш деп айтпайсың, осыған тіркелші деп, бірге саяхатты, ертең сен қалып кетесің ба? Бірге шығайық, иә. Доспыз ғой, бәріміз бірге барайық дейсің, олар келеді. Компания айтады, сен молодецсің, мынандай 5 досыңды алып келдің, келсе 50% жеңілдікпен бар. Ойлаңызшы, кім сізге қазір қандай турфирма барып 5 досыңмен келсе 50% жеңілдік береді? Тек қана турфирма емес, жалпы қандай компания бар ондай саған 50% жеңілдік береді? Жоқ қой. Сосын бағанағы компания айтады, ал енді сен тегін барғың келе ме? Әрине, кім тегін барғысы келеді? Бағанағы 5 досың 5-5-тен өзі 50% жеңілдікпен бару үшін тағы 5-5-ін алып келеді, сіз 30 адам бар, сіз кәдімгі команда. Компания айтады, сен 30 адам толтыр, сөйтте сен $600 айлық аласың, сосын сен дейтін тегін саяхатқа барасың. Мен осыны естіп алғаннан кейін осы ой маған маза берген жоқ. Пандемия кезінде мен 30 досымды шақырдым, 7 тегін круизге барып келдім. Керемет, тамаша. Ал енді осыдан кейін қалай сен ең керемет емес жердемін деп айта аласың. Маған ай сайын қазір компания, менің командамда 250-ден астам адам бар, 2,5 мың ақша береді. Руслан, қараңызшы да, компания сізге айтады, Руслан, мен саған сенің саяхатыңа 200 бонус деп ал деп, менің саяхатыма ақша береді. Ай сайын. Ай сайын. Сосын $2,5 мың кәдімгі кэш, ақша, доллармен, мен жолыңа деп тағы ақша береді. Қыдырып қайт. Ал енді не істейсің сен, кім шығады бұндай жұмыста? Итпен қуса да шықпайды. Итпен қуса да шықпайды. Жаңа сөзімді бағана ұмытып қалған сөзімді айтып кетейінші. Атың барда жер таны желіп жүріп дейді ғой қазақ. Иә. Мысалы. Сыртқа шығып оқып келдім. Сыртқа қарап келдім. Интернет қарай сал. Жаңа біздің осыны бөліп кесіп соны айтама деп күтіп едім, ешкім айтпады ғой. Біздің жаңа клиенттерге де жаңа тағы Русланның сөзін жалғастыру ғой. Мысалы қолма-қол ақша жаңа доплата дейміз ғой, жасаған ақшасын 2 мәрте жарататын мүмкіншілік беретін компания ғой. Оны ешқандай жерде жоқ қой. Мысалы бір төлем жасаған ақшаңды 2-ші мәрте жарату деген, оны енді әзірше ешкім түсінбеуі мүмкін, хабарды қарап отырғандар. Сол үшін келіңіздер, қорықпаңыздар. Менің шалдың компаниясына тіркеліңіздер. Өзім до конца ғой жоқ, міне мынандай ғой, осы қазақ халқына, Қазақстанның азаматтарына мынандай нәрсе айтқым келеді да, неге асығады деймін да, иә, компанияға келді, презентацияға келді, сізге қатысты, дұрыс па? Сіз бәрін түсіндірдіңіз, просто зерттесе да, андай сразу шорт етіп шешім қабылдамай да, жоқ, маған керек емес, жоқ, мен саяхаттамаймын дейді да. Мынандай нәрсе болды, керемет бір возражение болды да. Риза болдым мен сол возражение. Қайрат деген досым бар. Сол Қайрат екеуміз презентация қылып отырмыз. 2 әйел отыр. И бір әйел бүйтеді да, Аллаға шүкір, менің осы өмірім өзіме ұнайды дейді. Мұғалім кісі екен мектепте ше. Точно ұнай ма деді Қайрат деді. Маған қатты ұнайды осы өмірім. Мен Қазақстанды шарлап алсам жетеді, мен шетелге шықпай-ақ қоямын. Одан кейін барып шетелге шығамын дейді ғой. Соны Қазақстанды аралап алайын деп тұр ғой енді. Енді қанша қала араладың десе? 2 қала дейді. Астана мен Алматыны көрген болсам да жетсін ба? Қайрат ойлап қойды, мен сізді бір 16 қала көріп, бір 2 қала қалды деген сияқты отырма дедім дейді да. Сосын ана кісі маған керек емес болды, ұнайды деді. Сосын айтты, бүйтеді, Қайрат бүйтеді. Шын сізге осы өмір ұнай ма деді. Иә, ұнайды. Ондай болса сіз шын жүректен Алла тағалам осы өткен өмірімді дейді да, осы келатқан өмірім сияқты қып өткізуге нәсібетші деп айта аласыз ба дейді да. Осы қалған өмірім дейді да, алдыңғы өмірім сияқты қылып өткізуге маған нәсібетші деп айта аласыз ба? Жоқ. Кім? Сіз қазір қалай өмір сүрдіңіз сіз? Қалған өміріңіз солай өмір сүргіңіз келе ма? Жоқ. Сізші? Екі қаланың арасында. Высший өмір сүргім келеді ғой, әрине. Ана кісі прикинь, Қайраттың возражение жауы, саған дедім ғой. Деді, өнде кешіріңдерші деді ғой. Мына
ермек мен өзім хабарласам күйеуіммен ақылдасып келейін. ауыр екен. Қалған өмірімді осы өмірім сияқты қылып өткізу маған Алла нәсіп етші деп айтыласыз ба деп та. қатырған екен қайрат. келесі жолда қайратты шақырамыз осы. Иә, Иә. маған сол қатты ана кісі бүйтті да өсіп қалып қалды ғой. Негізі- Ешкім қаламайды ғой, жақсы өмір сүргім келеді. Әрине. Иә, жақсы бір өмірді өзгерткім келеді, байығым келеді, әлем көргім келеді ғой. негізі осы компанияны бастаған Паша ғой бізде. Паша шешім қабылдамаса, біз мысалы Паша бастамаса біз ермейтін ек қой. Мен тіркелгенде өзі артынан тағы басқа бір хабарды айтып беремін, өте қызық болған.